Коммуналдық тарифтер тағы да қымбаттайтын болды. Бұл жолы су, электроуат мен жылудың бағасы бірден 30%-ға дейін өседі. Үкімет бұл қадамға шарасыздықтан бардық деп ақталуда. Премьердің айтуынша, инфрақұрылым нысандарын күрделі жөндеуден өткізбесе, екібастұздың тағдыры алда қыста қайталанатын аймақ көп. Министрлер кабинетінің тарифті өсірудегі уәжін елордалық әріптесім Айжан Шамшидин тыңдап қайтты. Жағдай күрделі. Үкіметтің бар мүшесін қоласына жинап алған ел премьері Әлихан Смайылов коммуналдық шаруашылық инфрақұрылымына осындай баға берді. Баға беріп қана қоймай, соңғы екі жылдағы апатты санамалап шықты. Екібастұздағы төтенше жағдай, Маңғыстау атом энергетикалық комбинатында болған апат. Айта берсең, күрделі жөндеуді кемі 70 жыл көрмеген нысандар елімізде көп екен. Смайылов озық үлгі айналуымыз үшін тозықтан қайтсек те құтылуымыз қажет деп отыр. Ал оның жалғыз жолы тарифті көтеру екен. Биыл тұрғындар үшін тарифтер 10%-тен 30%-ке дейін өседі. Бұл барынша ұстанымды тариф. Онсыз коммуналдық инфрақұрылымның сапалы жұмысын қамтамасыз ету және оны жаңғырту мүмкін емес. Тариф мәселесінде біз барлық жақтың да мүдделерін ескеретін тең ортаны таба білуіміз керек. Енді күзден бастап инфрақұрылым нысандарын күрделі жөндеуден өткізу үшін жылу 1620 теңгеге, электрқуаты 660 теңгеге, ал су 200 теңгеге бірақ қымбаттайды. Ұлттық экономика министрінің есебінше, сонда шамамен екі бөлмелі пәтер иелері ай сайынғы түбіртекте қазіргіден 4000 теңге артық төлейтін болады. Министрлер кабинеті қалтаны қақпайтын сомма деген ортақ тұжырымға келіпті. Ал айлығы шайлығына жетпей отырған отбасыларды жергілікті әкімдіктер жарылқамақшы. Әр әкімдікте тиісті тетік бар. Енді өтінімді былай жіберіп, онлайн арқылы немесе қағазбен, содан кейін осы тарифті қаражатпен өтемделеді. Жалпы әр акиматта, әр отбасы осындай критерийге сәйкес келсе, тиісті өтінімді беріп акиматқа, тиісті акиматқа, мысалы аудандық акиматқа немесе онлайн жібереді, осындай компенсация алады. Экономика министрі әкімдіктер тарапынан коммуналдық төлемдердің нақты кімге берілетінін дөп басып айта алмады. Әлі қаражатты үлестіру механизмі де пысықталмапты. Бір анығы, тариф өсе сала әлеуметтік аз қамтылған отбасылар мен мүгедек жандар жергілікті әкімдіктеріне бас сұғып мәлімет жинақтауы қажет. Премьер коммуналдық кәсіпорындар соңғы 3 жылда көк тиын таппай табысы жұмыс істеген дейді. Жыртығын жамау үшін қарыз алған, ол жетпесе мемлекетке алақан жайған. Ал қымбаттайтын тариф есебінің жетер жеріне жетуін құзырлы органдар қатаң қадағалап жыл сайын жауаптылардан есеп сұратуы міндет. Үкімет әр тиынның сұрауы болады деп сендірді. Айжан Шамшидин, Айбол Садуов, Темірлан Нұртаза, КТК Астанадан.